Ассалаумағалейкум, жігіттер! Міне, Қостанайдың машинасын Қаншеңгелден Ақсүйекке қарай келе жатқан кезде менен обгон алды. Қарап қалсам, артында осылай лестница ілініп тұр екен. Сөйтіп артынан қуып жетіп алып, рациямен шығып, әрең тоқтатып алдым. Сөйтіп тоқтап қарасақ, тентін кесіп кетті ішінен. Мынандай лестница, ұшы мынандай өткір, мынандай өткір қылып істеген екен, таймайтындай. Тентінің төбе мына жағын кесіп кеткен, міне. Әйтеуір артында трактор екен. Мына бір жаңағыдай пластмасс шелектің бір коробкасын алып кетіп қалған, бір пачкасын. И міне, тентті кесіп кетіпті. Так что Вот такая вот хуйня. Жолда абайлап жүріңдер. Пидорасы, видишь? Әйтеуір ана трактордың капотын ашып көрген екен, алатын нәрселер болмай. Пиздили нахуй, блядь. Мынау не өзі, каток екен ғой. Катоктың капотын ашып қойып қойған екен да. Кірсе, капоты ашық, капот. Открытый нахуй. Сол ішінен алатын нәрселер болмағаннан кейін іздеген ғой, не алсақ деп.